Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандылық азамат қылмыстық атқару жүйесі департаментінің жанында өзін-өзі жағып жібермек болған. Толығырақ бүгінгі топтамада. Көктемгі су тасқыны күн тәртібіндегі басты сұраққа айналды. Аталмыш мәселе облыс әкімінің жеті қадағалауында. Қарағандыда ит қабу оқиғасы азаймай тұр. Биылғы қаңтар айы бойынша облысымызда осындай оқиғаның 263-і тіркеліп үлгерген. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандылық азамат қылмыстық атқару жүйесі департаментінің жанында өзін-өзі жағып жібермек болған. Қала тұрғынының суицидке алкогольді ішімдіктің әсерінен барғаны анықталды. 32 жастағы жігіт бақытына орай аман қалған. Қала тұрғыны қылмыстық атқару жүйесі департаментінің жанына келіп, ішіне кіруге тырысқан. Алайда темір тор мен темір есіктен өтіп кете алмайды. Өзінің әрекетінен түк шықпаған соң, бір қолындағы канистрді жанармай түсіне қойып, екінші қолында оттықпен өзін жағып жіберуге ұмтылған. Облил себе бензином. Ол азамат үстіне жанармай құйып, әкімшілік жазаға тағайындаған соттың шешіміне қарсылық танытты. Ол өзін пробациялық қызметтің қадағалауынан босатуын осы іс арқылы қайтармақ болды. Пробация қызметкерлерінің түсіндіруінің арқасында айыпталушы ғимараттың ішіне кіріп, біздің мамандардың айтқан уәжіне келісті. Тәртіп сақшыларының пікірінше, ол азамат провациялық қызметтің тіркеуінде тұрған. Ол жігіт ұрлық жасаған үшін бас бостандығына шектелген. Алдында қылмысымен қоймай, тағы да келеңсіздікке жол берген айыптының жазасы одан кейін тағы да ұзартылған. Осы жазаға қарсылық білдірген азамат оқыс әрекетке барған. Ал дәрігерлер сот ісіне қарсылық танытушы ішімдік ішіп алған дейді. Біздің топ оңтүстік шығыстағы станциядан шығып, аз уақыттың ішінде оқиға орнына жеткен қарсылық танытушы азамат райынан қайтқан соң тексергенде оның ішімдік ішкені белгілі болды. Тәртіп сақшылары мен дәрігерлер сөйлесіп, суицидке ұмтылған жандар райынан қайтарған. Дегенмен айыптының жазасы сол бетінде қалмақ. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жұмыс сапарымен Қарқаралы ауданында болды. Аймақ басшысы ондағы өндірістік және әлеуметтік маңызы бар кәсіпорындарды аралап қана қоймай, көктемгі су тасқынының алдын алу мәселелерінде талқылады. Аймақ басшысы сапар барысында аудандағы аурухананың жай-күйін бақылады. 2011 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатқан емханада телемедицина кабинет жұмыс жасап келеді. Денсаулық сақтау мекемесіне құны 30 миллион теңгеге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Бүгінде ауруханада 4 жедел жәрдем көлігі жұмыс жасайды. Ал өткен жылы мұнда жаңадан 2 жылу қазандығы орнатылды. Бүгінде Теректі ауылында Көктас шал кенішінің жұмысы қарқынды болып тұр. Мұнда үдемелі инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында жаңадан тау-кен кешенінің жобасы іске асырылып келеді. Аталмыш жоба тек құрылысты салып қана қоймай, пайдалы қазбаларды инновациялық технологияның көмегімен қайта өңдеуге мүмкіндік бермек. Кешеннің маңыздылығы сонда, мұнда жаңадан 150 жұмыс орны ашылмақ. Настолько все автоматизировано, даже вот пробоотборники у нас лежит онлайн. Какой лучше этого через поток и сразу тебе все содержание. Аймақ басшысы алда келе жатқан тасқынға байланысты мұндағы алдын алу шараларын пысықтады. Бүгінде Матақ ауылында шаруашылық әдісімен биіктігі 9000 метрдей болатын қорғаулы бөгет орнатылды. Ал Қаршығалы округінде дәл осындай ұзындығы 500 метр, ал биіктігі 1,5 метр болатын бөгет бекітілді. Сонымен қатар Текшілдік ауыл арқылы өтетін Жарлы өзенінің арнасы түзетілген. Су тасқынының зардабын болдыртпау үшін аймақта кешенді дайындық жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі күні 8000 тонна жанар жағармай материалдары, 230 тонна азық-түлік, 58 тонна жарылғыш заттар дайындалды. Су басу қаупі жағдайы туа қалса, аудандағы тұрғындарды көшіру үшін еліміздің әр аймағында 209 қабылдау пункттері жарақталды. Сапардан соң Нұрмұхамбет Әбдібеков жиын өткізіп, тасқынның алдын алуды қатаң бақылауға алуды тапсырды. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал екі айдан бері жұмыс істеп келе жатқан жаңа жергілікті полиция қызметкерлері аймақ бойынша 47 мыңға тарта әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев фотоаппараттар мен бейнебақылау камераларының санын арттыруды ұсынды. Мұндай бастама жергілікті полиция өкілдерімен кездесуде көтерілді. Қаңтар айынан бастап жаңа қызметтеріне білек сыбана кіріскен тәртіп сақшылары қоғамдық орындарда ұсақ қылмыстардың белең алуына жол бермеуде. Әйтсе де екі айдың ішінде тіркелген қылмыстық істердің 40% ұсақ тәртіп бұзушылықты құрайды. Жергілікті полиция қызметінің басшысы Жалғасбай Жақаевтың айтуынша, қоғамда нөлдік төзімділікті қалыптастыруда қызметкерлер өз үлестерін қосуда.
дорожно транспортное происшествие дейміз онда, соны бұзған азаматтардың қазіргі да былтырға қарағанда да жол ережесін бұзған азаматтардың жарақатын 30% төмендеттік. Қаза тапқан адамдардың саны былтыр 11 адам болса, бүгінгі таңда 8 адам. Ол да жол полициясының қызметкерлерінің үлес қосқаны. Сондай ақ екі айдың ішінде тәртіп сақшылары құқық бұзушылыққа қарсы нөлдік төзімділік қағидатын сақтау аясында мобильді топтар мен ұсақ бұзақылық, қоғамдық орындарда алкогольді ішімдік ішу, темекі шегу, қоқыс тастау, белгіленбеген жерлерде сауда жасау, қоғамдық орындардағы тәртіпсіздік секілді ұсақ құқық бұзушылықтардың жолын кесу шараларын өткізді. Десе де қылмыс ошағы болып саналатын қалаларда бұл көрсеткіштер азаймай отыр. Мәселен, ұсақ қылмыспен тонау 30%, бұзақылық 47%, адам өміріне қастандық жасау 53%, және көше қылмыстары 25%. Мынау біздің областной центріміз Қарағанды, сосын барып Теміртау, Жезқазған қалаларында жаңағы общественное место дейміз, қоғамдық жерде жасаған қылмыстар көп болып отыр. Арақ ішімдік ішіп алған азаматтардың жасаған қылмыстары көп болып отыр. Қаңтар айынан бастап әкімдіктермен және мемлекеттік органдармен тығыз қарым-қатынастағы жергілікті полиция қызметі бұдан әрі қарай да мақсатты түрде жұмыс істейтін болады. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев тәртіп сақшыларының барлық бағыттары бойынша көрсеткіштерін жақсартуын тапсырды. Әкімдермен бірге 90-дық кездесулерді өткізетін боламыз. Сіздердің имидждеріңізді көтеру қажет. Тәртіп сақшылары қылмыстың азаймағандығын айтады. Мәселен, көпшілік жерлерде ішімдік ішу, тәртіп бұзу көбейген. Бұл көрсеткіштер бойынша Жезқазған, Шахтинск, Бұқар, Жырау, Нұра аудандары көш бастап тұр. Асылбек Дүйсебаев құқық қорғау қызметкерлерін нақты мақсатты индикаторлар бойынша жұмыс істеп, қоғам тәртібін қатаң сақтауға шақырды. Меруерт Толкиева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Жыл санап қоғамдық көліктерде өзгенің мүлкін ұрлау оқиғалары көбейіп келеді. Соңғы 2 айда қаламызда 440 қалта ұрлығы қылмысы тіркелген, ал өткен жылы 2100-ден астам ұрлық анықталған. Бүгінде мұндай құқық бұзушылықтардың алдын алу үшін қоғамдық көліктердің бірінде арнайы бейнебақылау камералары орнатылды. Алдағы уақытта дәл осы жаңашылдықпен қатар электронды билеттеу жүйесі де іске асырылатын болады. Қоғамдық көліктерде өзгенің мүлкін ұрлау бойынша 2014 жылы 1112 қылмыс тіркелсе, 2015 жылы 2108 қалта ұрлығы анықталған. Қарағанды қаласы ішкі істер басқармасы басшысының айтуынша, облысымызда дәл осындай қылмыстың 50% Қарағанды қаласында орын алса, 20% іргелес орналасқан Теміртауда анықталған. Мұндай құқық бұзушылықтардың басым көпшілігі автобус жұмысы қызған кезде орын алатын көрінеді. Өзгенің мүлкін жымқыру бойынша қылмыстар саны жыл сайын өсіп келеді. Жыл басынан қаламызда қоғамдық көліктерде азаматтардың мүлкін ұрлау бойынша 440 қылмыс тіркелген. Ұрлықтың басым көпшілігін кәмелеттік жасқа толмағандар мен әйелдер жасайды. Бүгінде мұндай қылмыстардың алдын алу үшін қоғамдық көліктерде бейнебақылау орнату мәселелері талқылануда. Тіпті сынақ ретінде 43 автобусқа осындай 4 арнайы құрылғы орнатылыпты. Мамандар дәл осы камералар арқылы қаладағы қылмыс санын едәуір азайтамыз деп отыр. Мұндай қызмет түрімен айналысатын перспектива ғылыми өндірістік ұйымы қазіргі таңда көліктерде бейнебақылау камераларын қою үшін қажетті келісімшарт жасасуда. Біздің ұйым қаламызда құқық бұзушылықтардың алдын алу бойынша бейне камералар орнатумен айналысады. Қазір 448 камера білім беру орындарының 51 нысанында қойылған. Егер бейне бақылауды іске қоссақ, сапалы бейнеге қол жеткізе аламыз, әрі мұрағатты көре аламыз. Жиынға қатысқан қала әкімі Нұрлан Әубәкіров қоғамдық көліктерде бейнекамералар орнатуға құлықты екенін айтты. Қазіргі таңда қала басшысы наурыз айының соңында маршруттарда валидаторлар енгізу үшін қажетті дайындық жұмыстары жүргізіліп жатқандығын айтты. Мұнымен қоса бейнебақылау жұмыстары міндетті түрде іске асырылатынын сөз етті.
Дайындық жұмыстарын жыл соңына дейін бітіреміз. 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап қаладағы барлық автопарктердің көліктерінде электронды билеттеу валидаторымен қамтамасыз етіліп, бейнебақылау камералары қойылады. Жиынға келген жолаушы тасымалдайтын автопарктердің басшылары да мұндай өзгерістерді құп көретіндерін жеткізді. Барлығы бір ауыздан келісімге келіп отыр. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашидов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Жануарлардың адамға шабуылы тыйылар емес. Жыл басынан бері бір айдың ішінде аймағымыз бойынша 263 оқиға тіркелсе, былтырғы жылы бұл көрсеткіш 1000-нан асып түскен. Тіпті соңы қазаға ұшыратқан қайғылы жағдайларда орын алған. Ветеринарлық бөлім мамандары болса, бұл жайтты құтырма ауруына қарсы екпе жұмыстарының бәсеңдегенімен түсіндірсе, тұтынушылар құқығын қорғау департаментінің қызметкерлері көп жағдайда тұрғындардың дер кезінде дәрігер көмегіне жүгінбейтіндігіне байланыстырады. Мәселенің мәнісін тілші тарқатсын. Қаламыздағы Қазыбек би ауданы бойынша қаңтар айында ғана ит қабы оқиғасының 75-і тіркелген. Оның ішінде тек 25 иттің иесі бар болып шыққан. Ал қалғаны қаңғыбас жануарлар. Жыл басталмай жатып, аймақ бойынша жануарлардың адамға шабуылынан тіркелген 263 оқиғасын мамандар өткен жылмен салыстырғанда төмен десе де, ветеринария қызметкерлері арасында алаңдаушылық байқалады. Өткен жылы үй жануарларының шабуылынан 1000-нан астам адам зардап шеккен. Оның 20% балалар. 2015 жылы ит пен мысықтың тістеуіне 1569 адам зардап шеккен, оның ішінде 205-і балалар. Ит қабу оқиғасының 884-і иесіз жануарлар ретінде тіркелген. Бұл жалпы жағдайдың 54% құрайды. 2013 және 2015 жылдар аралығында 36 құтырма ауру тіркелген. Бұндай жағдайда үй жануарларының адамға шабуылы өте қауіпті. 2015 жылы Сәтбаев қаласында орын алған оқиғаның соңы кісі өліміне әкеп соқтырған. Мамандар тұрғындардың дер кезінде дәрігерге қаралмауы, үй жағдайында емделуі сауатсыздық пен немқұрайдылық қана емес, ауруды асқындырудың алғашқы қадамдары дейді. Ал жануарларға ауруға қарсы жүргізілген екпе жұмыстарының анықтамалары да дер кезінде дайын болмайды деп күйінеді. Арнайы біздің құжаттарымызда жазылған, нормативті құжаттарымызда заңдастырылған, біз ешқандай ойлап тұрған жоқпыз. 10 күн оны қарау керек болса, 10 күннен кейін справкасы неге бермейсіздер. 10 күн алғаннан кейін біз оларды жаңағы хирургтарға береді, хирургтар автоматически жаңағы 4-ші прививкасын тоқтатар еді, әрі қарай прививкасын. Не болса ит жоғалып кетті, или кетіп қалды деген анықтама берсеңіздер, осы жақ мәселесін бізге әлі күнге шеше алмай отырмыз. Жан жануарлардың құтыруы негізінен көктем айында басталады. Мамандар ауруға қарсы вакцина егіп жатырмыз десе де, қаңғыбас жануарлардың қадағалаусыз жүретіні, ауруды әрі қарай тарата беретіні шешілмеген мәселе күйінде қалып отыр. Оларға вакцина егілмейді де, оларға екпе жұмыстары жүргізілмейді де. Бір ғана Қазыбек би ауданында бүгінгі күнге дейін иесіз жүрген 207 бас ит пен мысық ұсталынған. Ветеринария саласының мамандары болса, біздің аңшыларымызды жекеменшік территорияларға кіргізбейді дейді. Бір үйде мысалы 15-20 ұстайтын кісілері бар, содан кейін мына керек жоқ болған кезде иттерін далаға лақтырып жібереді. Өте жауапсыздықпен қарайды елдер. Сондықтан ол ит қайда барады? Қаңғиды, көшеде жүреді. Қаңғыбас иттер мен мысықтарды аулау қала тұрғындарын аса қауіпті жұқпалы аурулардан қорғау жұмысының бір бөлігі болып табылады. Себебі иесіз жануарлар аса қауіпті жұқпалы аурулардың құтырма, эхинококкоз және басқа да ауруларды таратушы болып табылады. Қаңғыбас иттерді аулау жұмысын жүргізу үшін қала тұрғындары ветеринариялық станциясының телефонына хабарласып өз тапсырыстарын беруге болады. Меруерт Балкиева, Рүстембек Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда сайлауға келетін халықаралық бақылаушылар және журналистермен жұмыс істейтін орталық ашылды. Орталықтың қызметкерлері шетелдіктерді аудармашы және автокөлікпен қамтамасыз етпек. Сондай ақ саяси науқан барысындағы заңдылықтар, сайлау учаскелері мен барлық партиялардың кеңселерінің мекен жайлары көрсетілген кітапшалар шығарылған. Оған қоса ғаламтор арқылы да қосымша ақпарат алуға болады. Орталық дайындық жұмысын бастап кетті. Ондай 12 аудармашы мен 12 автокөлік қызмет атқарады. Мұндағы қызметкерлер қонақтарды облыстың көрнекті орындарын аралатып, мейманхана, қонақ үйге орналастыру мүмкіндіктерінде ескерген. Сонымен қатар, шетелдіктерге жергілікті журналистермен де кездесуге жағдайлар жасалмақ. Шетел мемлекеттерін бақылаушы келуі мүмкін. Енді әдеттегідей ол жаңағы ОБСЕ-нің өкілдері, Евросоюздың өкілдері, сосын жаңағы мынау біздің СНГ-нің өкілдері, сондай сияқты. Бұқар Жырау ауданының халқы 45 жылды ғұмырын мәдениет саласына арнаған Мүгілсім Ғұбайдолла қызын еңбек демалысына шығарып салды.
арнайы ұйымдастырылған салтанатты жиынға облысымыздың белгілі өнер қайраткерлері де қатысты. Жиналғандар мәдениет қайраткерінің өнегелі өмір жолында жеткен жетістіктерін айтып, маманға Сарыарқаның сәулесі деген атақ берді. Салтанатты шараның қаһарманы сахна төріне осылайша көпшіліктің қошеметімен шақырылды. Шынаты Мүгілсін болса да жақындары мен достары мәдениет қызметкерін сәуле деп атап кеткен. Сол себепті бүгінгі кешті Сарыарқаның сәулесі деп атау бекер емес. Алғашқы болып Қуаныш есін аудан әкімі құттықтады. Жарты ғасырға жуық жемісі еңбегін жоғары бағалаған аудан басшысы Мүгілсін Ғұбайдуллақызын алғыс хатпен марапаттады. Мүгілсім Ғұбайдуллақызымен бірге жұмыс жасаған әріптестері сәуленің бойындағы адамгершілік қасиеттерін күні бойы айтсақ та тауыса алмаймыз дейді. Салтанатты жиында замандастар кеше есіне иығына камзол жапса, арқаның азулы ақындар Дидар Қамиев, Мақсат Аханов пен Айтбай Жұмағұлов мәдениет қайраткерінің еңбек жолын жырға қосты. Қаржы ауданның мерейі мәртебесі биік болуына өлшеусіз үлес қосқан Сәуле апайымызға тек қана біз жақсылық тілейміз. Өмірде де осы шығармашылықта да әлі де биік асуларды бағындырып, халқының қалаулысы, елінің елеулісі, енді Алла абырой беріп, осындай жақсы зейнетпен, осылай халқына осындай шарапаты тие берсін деген тілектеміз. Аудан тумасы еңбек жолын кітапхана қызметкері ретінде бастаған кейін келе кітапхана меңгерушісі басшылық дәрежесіне дейін көтеріледі. Мәдениет қайраткері атағына ие болады. Сол жылдары аудан басшыларымен бірлесе біраз істің басын қайырған, қаңырап тұрған бірнеше мәдениет үйіне жөндеу жұмыстарын жүргізіп, халықтың игілігіне береді. Кітапханадағы әдебиеттердің санын арттырып, заманауи қалыпқа келтіреді. Көркем өнерпаздар үйірмесін ашқызып, барлық қызметкерлермен тығыз байланыс орнатқанда осы Мүгілсім Ғұбайдуллақызы. Бүгінгі кешті ұйымдастырып отырған біздің ауданымыздың әкімінің бастамасы мен мәдениет қызметкерлеріне бүкіл халқыма мен үлкен рахмет айтам. Осы жылдар бойы әрине мен өзіміздің қызметкерлеріміз, мәдени ошақтардағы жаңағы көркем өнерпаздарымыз бар, оқырмандарымыз бар. Олар болмағанда мен бүгінгі күнге жетпес едім деп ойлаймын. Өмірде менің жақсы ұстаздарым болды, мықты ұстаздарым болды. Ең алдымен әрине ол Рымбала Кенжебалиевна Омарбекова. Мәдениет ол кісі менің идеалым. Одан кейін тағы да бір мені оқытқан, мені үйреткен жұмыс істеуге ол орынбасар Шубайұлы Жақаева. Мүгілсім Ғұбайдуллақызының шығармашылық кеші 62 жасқа толу тойымен қатар келіп отыр. Елімде бейнерейтін Қайсар қызын еңбек еленді. Бейнетінің енді зейнетін көрмек. Асыл жар, аяулана білікті маман бола білген Сарыарқаның сәулесі ендігі өмірін немерелерінің жанында өткізбек. Алмас Мұсабеков, Аяжан Дәулетбай, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Эрудит 2016 олимпиадасы оқушылардың білім деңгейін анықтайды. Қарағанды Болашақ академиясында жоғарғы сынып оқушылары арасында олимпиада өткізілді. 9 пән бойынша өткізілген сайысқа 700-дей үміткер қатысты. Жеңімпаздар аталмыш оқу орнында оқуға бір жылдық білім грантымен және түрлі жеңілдіктерге ие болды. 17 жыл қатарынан өткізіліп келе жатқан олимпиадаға облыстың барлық өңірінен мектеп оқушылары қатысты. Сайыстың негізгі мақсаты түлектердің білімін арттыру, бәсекелестікке ықпал жасау, ғылыми жұмыстарды насихаттау. Құралай Шағырова шет аудандағы Жамбыл Ақылбаев атындағы мектептен келген. Құралай келешекте еліміздің білікті экономист маманы болуды армандайды. Бұл олимпиаданың арқасында біз өз біліміміздің қандай деңгейде екенін білдік, қандай дәрежеде екенімізді шыңдап, осы олимпиададан көп мағлұматтар игердік деген ойдамын. Болашақта география маман пәні бойынша экономика факультетіне түсемін. Олимпиадада қазақ тілі, тарих, география, шет тілдері жалпы 9 пән белгіленген. Оның ішінде Қазақстандағы Франция елшілігінің қолдауымен француз тілі де енгізілді. Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстазы Жайнат Бекмағамбетов та өз оқушысын білім жарысына алып келген. Біз оқушымыз екеуміз француз тілінен олимпиадаға келіп отырмыз. Осы жерде 15 бала қазір қатысып отыр. Сол 15 баланың ішінен енді үздік атанады деп ойлап отырмыз өзіміз. Ерудит 2016 олимпиадасына 80 мектептен жоғары сынып оқушылары жиналды. Олимпиаданың негізгі шарты да ОБТ-ның алдындағы оқушылардың қабілеттерін анықтап, тестке және жоғары оқу орнына түсуге дайындық жұмыстары жүргізілмек. Сонымен қатар мектептер мен академияның байланысын нығайту мақсаты көзделген. Келешек ұрпақтарды білімін әрі қарай шыңдап, әрі қарай оқуын, өзінің қайда оқимын, қандай мамандықты таңдаймын деген дәстүрлі ойларында жүрген сұрақтарына жауап іздеп келген оқушылар бұлар. Сондай осы жауап сұрақтарына олар өздерінің жауаптарын алады деген біз сенімдеміз.
Жеңімпаз балаларға әр пән бойынша жүлделер тағайындалған. Бірінші орынды иеленген оқушы болашақ академиясында бір жыл тегін оқытылады. Екінші орынға 50%, үшінші орынға 25% жеңілдіктер беріледі. Жаңабек Наров, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.